Мен туралы қысқаша ақпарат. Менің атым Нигара. Келесі слайд. Мен жаратылыс алматы орта мектепті 2020 жылғы түлегімін. 2009-2020 және 2020 жылдардың арасында орта мектебін оқыдым. Жалпы алғанда көптеген олимпиадаларға, неше түрлі конкурстарға, пән олимпиадалар болсын, басқа болсын, бәріне қатысып, жан-жақты болып мектепті бітірдім. Үздік болып. Келесі слайд. Жалпы қазақ тіліне деген қызығушылығым қайдан және неден пайда болды? Ең бірінші, ата-анам қазақ мектепке берген кезде осы жаратылыс мектебі таза қазақ тілді мектеп болған, яғни орыс сыныптары болған жоқ. Сөйтіп мен де негізі теледидар қараған кезде журналистердің жаңалықтарды қарап, журналистер, сосын жаңалықтарды өткізетін жүргізушілерге қарап, олар не деп айтып жатыр, не деп сөйлеп жатыр деп қызығып, атамның қасында отырып, атамнан сұрағам, ол не дейді, мынау не деп айтады, сосын атам, ой, сосын білесің, өскенде білесің деп не істейтін. Сосын ата-анам қазақ мектебінде бастапқыда кішкене қиын болды. Түсінбедім, адамдар не деп сөйлесіп жатыр, не дейді олар, андай қатты қиын болды шынымен. Бірақ сосын үйреніп сөйлей бастадым. Ең бірінші Айман апайға рахмет айтқым келеді. Әлі күнге дейін барьер деген бар ғой. Мен мысалы қазақ тілінде сөйлеуге қысылатынмын. Бірдеңе дұрыс айтпасам, біреу күлсе деп. Бірақ Айман апай дұрыс айтпасаң да айта бер. Бірінші рет дұрыс айтпадың, екінші рет дұрыс айтпадың, үшінші рет дұрыс айтасың деп. Соның арқасында сөйлей бастадым. Сосын ұбт-ға қазақ тілі, қазақ әдебиетін таңдап мұғалім боламын деп шештім. Сол Ербол Петровичтің арқасында Ербол ағай сабақ өткізіп, көмектесіп, поддержка дейді ғой, мотивация, поддержка беріп, қолдап жүрген. Айман апай екеуміз 2019 жылы бір медалды қорғанға бардық, олимпиадаға, осы жерде сертификат алдым. СДУ университетін бітірдім мен, Сулейман Демирель атындағы университет. Мен қазақ тобында оқыдым. 4 жыл бойы қазақи ортада дамып, қазақша сөйлеп. Мектепте оқыған кезде кішкене акцент болды, бірақ универде оқыған кезде басылды. Себебі ортам қазақ тілді болды. Үйреніп, олармен бірге сөйлесіп, үйреніп жақсы деген. Мына видео 2018-19 жылғы скриншот. Сол кезде Айман апай, Ербол Петрович, Айман апай, тағы сыныптастарым олимпиадаға СДУ-ға барды. Сол олимпиадада келген кезде болды, мен СДУ-ға түсемін, мен СДУ-ның студенті боламын деп өзіме сөз бердім. Соңында СДУ-ны бітірдім, қызыл дипломға үздік болып бітірдім, журналистика мамандығы бойынша білім алдым. Соңында мұғалім емес, журналист боламын деп шештім. Ең соңғы неде. Мемлекеттік тілі ол әрбір азаматтың міндеті деп өзім ойлаймын. Қай жерде жүрсең де, ұлтың кім болса да, ол мемлекеттік тіл. Оны білу әр адам міндетті. Қазақ тілінің маған берген мүмкіндіктері. Қазақ тілінің арқасында мен көпті көрдім деп айта аламын. Себебі мен КТК, НТК, түрлі подкасттарға қонақ болып барды, мысалы басқа ұлт өкілі таза қазақша сөйлейді деген сияқты. Түрлі депутаттар, министрлер, неше түрлі адаммен кездесіп, сұхбат алып олардан, неше түрлі осындай нелерге қатыстым. Проектілерге, мынау біздің жеке подкастымыз, ата-аналогия деген бала тәрбиесі туралы. Қазіргі уақытта мен бес медиа және барыс медиада журналист болып жұмыс істеймін. Мен қазақ, түрік тілін және орыс тілінде жаңалықтар таратамын. Сонымен қатар түрік тілін
Осы жоқ алуға барсаңыз. Өзімнің автордың қаздыман деп аталатын өзімнің курсым бар. Мен қазақ тілінен сабақ беремін. Бұл менің шәкірттерім. Әр сенбі, жексенбі күндері 2 сағат, 5 сағат, 3 группам бар, соларға сабақ өткіземін. Балалар негізі осы жаңа тұрмыс алу тұрғындары басқа ұлт өкілдері. Келесі слайд. Сонымен қатар киноиндустрия. Мен қазіргі кезде Қазақстанда киноиндустрия өте жақсы дамып жатыр. Олардың бірі ол «Мошенники» деген фильм түсіріліп жатыр. Соған мені түсуге шақырды. Мен сол фильмде түрік бизнесменнің көмекшісі болып ойнадым. Ол бұйырса осы жылдың желтоқсанында шығады. Мені кастингке шақырды, бәрін не істеп сценарий жіберді, мен кастингтен өттім, сөйтіп түсірілімге шақырды. Жалпы бұл жерде де қазақ тілінің рөлі бар, өйткені жан-жақты болған кезде көп танысың болады, кез келген бір жерден бірдеңе алып шығасың әйтеуір. Осы киноға дейін деп бардым. Сонымен қатар ұлттық құндылық дегенде менің ұлттық күрд. Мен күрд жастарға арналған Бедауи атты комьюнитінің негізгі қалаушылардың бірі. Біз ауылдың жастары болып медиа аштық, медиа Бедауи деп аталады, подкаст түсіреміз. Және тағы мысалы өз ұлттық құндылықты әрі қарай дамытамыз. Сол жерден одан басқа отан, Қазақстан, туған жер, яғни туған жерім ол Қазақстан тақырыптарына арналған өлең жолдарын жазамын. Оларды күрд тіліне аударамын. Мынау менің мұғалімім Гүлнара Азради. Бұл да журналист, Швециядан келген. Яғни бұның бәрі жан-жақтылық, бұның бәрі танымалдылық, бәрі жақсы жағынан көрсету деп ойлаймын. Онымен бірге өзімнің ұлтымды да, өз ұлтымның мәртебесін де көтеремін деген сияқты. Қорытындылай кетсе, әрбір жетістіктің артында білім жатыр. Білім ол жан-жақтылық. Қазақта айтады ғой, 7 тілдің бәрі бұл өз тілді құрметте. Қанша тілді білсең, сонша адамды білесің, сонша мәдениетті білесің, салт дәстүрі, басқа адамның мүлдем басқа менталитетке қатысасың. Сол үшін бұл менің қаззыман деп аталатын. Мысалы қазақ, зыман, күрд тілінен аударғанда зыман тіл деген мағынаны білдіреді. Қаззыман, қазақ тілі. Менің достарым, ең жақын туыстарым, достарым, мұғалімдерім бәрі